Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнырқызы. Қазір көретіндеріңіз. Жезқазған жылу электр орталығында бір түнде үш қазандығы істен шықты. Қалпына келтіру жұмыстары қашан аяқталады? Алматыда масан күйде полицейді соққыға жыққан жігіт қамауға алынды. Жұдырғала жүгірген ер жүрек кім? Халықты тіршілік нәрімен қамтуға бөлінген 56 миллиард теңге тиімсі жұмсалған. Ауа райы әлекке салып, діттеген жеріне жет алмаған 5000-нан астам пойыз жолаушысы билеттерін қайтарды. Ақтөбе облысында мұғалім мен оқушылардың жол апатынан қаза болуына байланысты тағы бір қылмыстық іс қозғалды. Жол көлік оқиғасына ұшырағаны көлік мектептің өтініш хаттамасында көрсетілмеген. Сондықтан екінші қылмыстық іс балалардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі міндеттерді тиісінше орындамау бабы бойынша жүргізіледі. Бұл туралы облыстық полиция департаменті мәлімдеді. Еске салайық, кеше Самара-Шымкент тасжолындағы Құрылыс ауылының маңында республикалық олимпиаданың аудандық кезеңіне бара жатқан мектеп оқушылары мінген темір тұлпар жол көлік апатына ұшыраған еді. Қайғылы оқиғадан ер мұғаліммен 15 және 16 жастағы екі оқушы көз жұмды. Ал Алматыда тәртіп сақшысын соққыға жыққан жігіт қамауға алынды. Бұл туралы қалалық полиция департаменті мәлімдеді. Қоғам назарын аударған жігіттердің әрекетіне қатысты қазір қылмыстық іс қозғалып, сот медициналық сараптама тағайындалыпты. Енді тәртіп бұзғандар қандай жаза қалауы мүмкін? Елімізде заңға бағынбай, құқық қорғау органы қызметкерлеріне күш көрсететіндер көп пе? Гүлмарал Изатқызы айтып береді. Әңгіменің әлқиссасы полиция қызметкерлерінің күдікті көлікті тексеруінен басталған. Тәртіп сақшылары Достық даңғылы мен Снеген көшесінің қиылысында жүргізуші мен төрт жолаушысы бар темір тұлпарды тоқтатыпты. Полицейлердің талабын тыңдағысы келмеген жас жігіттер қарсылық көрсеткен. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазбалардан заңға бағынбаған азаматтардың бұғауы сөз айтып полиция қызметкерлеріне жұдырық жұмсағанын көруге болады. Сондай-ақ полиция департаментінің мәліметінше көліктегі төрт жолаушыда масан күйде болған. Ал темір тұлпар тізгініндегі азамат жолдастарының арқасында оқиға орнынан қашып құтылыпты. Қазір жүргізушінің жеке басы анықталған. Жолаушылар қоқаңлық жасап, полицияның заңды талаптарына бағынбай, ұрыс керіс шығарып жатқан кезде сол көлікті тізгіндеген азамат жоқ болып бойтасылап кетті. Мүмкін ол да мас күйінде болған болар. Бұл төрт азаматқа қатысты қылмыстық кодекстің 379 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, сонымен қатар әкімшілік кодекстің 2 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Полиция қызметкерін соққыға жаққан азамат қазіргі таңда қамауға алынды. Ал тәртіп сақшыларына қол көтергендерге қандай жаза тағайындалары белгісіз, мәселені тергеу шешеді. Жалпы мұндай жағдайда полицейлер қолындағы қаруын қолдануға рұқсат па? Бұл жайлы заңгердің де пікірін білдік. Біздің Қазақстанның заңнамасында ондай бекітілмеген. Біздің Қазақстан заңнамасына сәйкес полиция қызметкерлері тек өзінің өміріне қауіп төнген жағдайда ғана қолданыла алады. Бірақ өкінішке орай біздің полиция қызметкерлері ондай қаруларды қолдануға да қорқады. Өйткені әр қолданған қару үшін көбінесе қылмыстық іс тіркеліп, полиция қызметкерлері кінәлі болып жұмысынан босатылып жатады. Сондықтан да осы орайда полиция қызметкерлеріне билік берген дұрыс деп ойлаймын. Айта кетейік, елімізде жыл басынан бері ішкі істер органы қызметкерлеріне күш көрсету бойынша 621 қылмыстық іс қозғалған. Нәтижесінде 758 азамат зардап шегіпті. Заңға сәйкес тәртіп сақшыларымен текетірес үшін заң бұзушылар іс-әрекетіне қарай айыппұл арқалап 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Гүлмарал Изатқызы, Сағынғали Маңайтпасов, Алматы телеарнасы. Шымкентте екі есірткі курьерінен аса ірі мөлшерде мефедрон табылды. Оларды әкімшілік аумақты аралау кезінде учаскелік инспекторлар анықтады. Hyundai Accent жолаушысы жалға алынған көлікте есірткінің монодозаларын ашып отырған жерінен қолға түскен. Ал көліктің іші және жүк салғышынан полицейлер марихуана мен мефедрон салынған 52 ораманы тапты. Дәл сол жерде сақшылар синтетика салынған 5 пакетті тығып үлгерген жүргізушіні де қолға түсірген. Психотроптық тартулығымен тәркіленді. Алат алған факты қылмыстық кодекстің 297 бабы 3 бөлігіне сәйкес тергеліп жатыр. Күдіктілер қамауда.
Жамбыл облысының полицейлерде аса әрі көлемде есірткі саудасына қатысы бар күдіктін ұстады. Олар 6 ай бойы героин тобындағы есірткі өткізудің ірі арнасын анықтау және жою бойынша жасырын әрекет етіп келген. Күдіктінің тұрғылықты жерін тінту барысында салмағы 6 граммға жуық шамамен 60 доза есірткі табылып тәркіленді. Арнайы операция нәтижесінде ұсталған 63 жастағы әйел Чели Апай бүркеншік атымен белгілі екен. Ол бұрын героин сатқан үшін бірнеше рет сотты болған. Ол тіпті бас бостандығын шектеу түріндегі жазасын соңына дейін өте білгермепті. Атап өту керек, осыдан бір жыл бұрын жедел уәкілдер оның 41 жастағы қызын есірткі саудасы үшін бас бостандығынан айырған. Полиция департаментінің мәліметінше Чели апайдың ісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды, ал күдікті уақытша ұстау изоляторында. Қаңтардан қалмай 6-шы қазандығы іске қосылсын. Жезқазған жылу электр орталығынан ақау шығуына байланысты жағдайды тексеруге барған облыс әкімі осындай тапсырма берді. Себебі қазіргі уақытта бар жоғы 4 қазандық қана жұмыс істеп тұр. Мұның өзі аязда қалған ағайынды жылытуға жетіңкіремей жатқан көрінеді. Ал қызметі қырын кеткен 2 қазандықтың біреуі жөнделсе, екіншісін инженерлер бүгін іске қосуы тиіс. Күні кеше облыс орталығын жылумен қамтып отырған жылу электр орталығында ақау анықталды. Қызметі бұзылған 2 қазандық шұғыл жөндеу жұмыстарына қойылған. Қазіргі уақытта оның біреуі жөнделді, тағы біреуі кешке дейін қалыпқа келтіріледі деп күтілген. Ал жұмыстың кестеге сай жүргізілмеуі маман тапшылығынан дейді орталықтағылар. Жағдайды бақылауға арнайы барған Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы қазандықтарды уақытылы қалыпқа келтірмеген орталық басшысына ескерту жасады. Электр орталығына жөндеу жұмыстары жүргізілгенімен, жылу жеткіліксіздігі байқалып жатыр. Осы қыс мезгіліне бас аяғы 6 қазандықпен дайын болуларыңыз қажет еді. Жөндеу жұмыстарын кестеден кешіктірдіңіздер. Салдары тұрғындарға тиюде. Қаңтар айынан қалмай 6-шы қазандық іске қосылсын. Жылу электр орталығының директоры Думан Сүлейменовтың айтуынша, қазіргі уақытта 62 күнге шақталған 250 мың тонна көмір, 2500 тонна мазут қоры бар. Әзірге 4 қазандық жұмыс істеп тұр. Температуралық график жоғары, станция қысымы 75 мегабат. Қаланы артығымен қыздырып отырмыз деген директор жалпы облыс орталығында 7 қазандықтың бар екенін айтады. Көрсеткішті арттыру үшін келер жылы қолдау керек дейді өкілдер. Енді қазіргі таңда бізде толығымен 7 қазандық бар. 8-ші қазандығымыз ол нөмірі 10-шы қазандық толығымен демонтаж жасалып орнынан сүріліп алынып тастаған. Оның қаржыландыру көзі бүгінгі таңда анықталмаған. Қазір соның тариф жөнінде тарифті обменна инвестиция бағдарламасымен министрлікте жұмыстар жүргізіліп жатыр. Егер келесі жылы бізге осы бағдарламаны қолдаса министрлік тарапынан, онда біз 2025 жылдың аяғына дейін 10-шы қазандықты іске қосамыз деген ойымыз бар. Берілген ақпаратқа сүйенсек, Жезқазған жылу электр орталығы 74%-ға тозған. Ақпар үшін айтайық, жыл басында Қазақмыс корпорациясы тарапынан қазандықтар мен турбиналарды жөндеуге 2,7 миллиард қаржы бағытталса, инвестициялар айырбастау тарифі бағдарламасы бойынша қосымша 11 миллиард теңге деп бөлініпті. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысынан. Қазақстандықтарды тіршілік нәрімен қамтуға деп бөлінген 56 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Қомақты қаражаттың қолды болғандығы арнайы жүргізілген аудит кезінде әшкереленіпті. Сол саласындағы заңсыздықтардың бір қатары бүгінгі мәжіліс отырысында айтылды. Заңды белден басып, қаржыны қылғытқысы келгендерге қандай шара қолданылды. Төменгі палата жиынына қатысып келген әріптесім Кәмшат Мұхамеджан жалғастырады. Тіршілік нәрінен тарағып отырған халыққа бөлінген 56 миллиард теңге. Бұл қомақты қаржыны тиімсіз жұмсаған су ресурстар комитеті мен қазсушар мекемесі екен. Аталған заңсыздықты жоғары аудиторлық палата арнайы тексерісте анықтапты. Наталья Годунованың сөзінше 1 миллиард 700 миллион теңге қазынаға қайтарылған. Бармақ басты көз қысты фактіге қатысты 4 материал құқық қорғау органдарына жолданыпты. Комитет по водным ресурсам 3 миллиард 300 миллион теңгеге заң бұзушылықтар 56 миллиард теңге болатын бюджет қаражатын және қарызды тиімсіз жоспарлау мен пайдалану анықталды. Әкімшілік айыппұлдар салынды. Құқық қорғау органдарына 4 материал берілді. Бір іс бойынша 5 жыл бас бостандығынан айыру түріндегі сот үкімі шығарылды. Кәсіпорынға бюджет қаражатының айтарлықтай құйылуына қарамастан, барлық проблема су ресурстарын басқару жүйесіндегі жұмыстың тиімсіз ұйымдастырылуымен байланысты болып отыр.
Салада бүгінде түйткіл самсап тұр. Оның бәрін шешу үшін қыруар қаржыда бөлінеді. Бірақ іске келгенде жоғарыдағыдай әйтеуір бір шикіліктің шеті шығып қалады. Төменгі палата өкілдері бүгін осылай деп ашынды. Сумен қамтудағы мәселенің бір қатарын мәжілісмен Үнзила Шапақ жұп кетізгендегі айтып берген еді. Ол алысқа бармайық, Астана іргесіндегі қарашаның қарасуға жармай отырғанын жеткізді. Мәселен Жібек жолы Қараөткел аудандарында халықтың бар болғаны 40% тіршілік нәрімен қамтылыпты. Мысалы, Аршал ауданы Жібек жолы, Целиноград ауданы Қараөткел ауылдарының ауыз сумен қамтылуы тек 40% ғана құрайды. Егіндікөл және Талапкер ауылдарында осы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі де өзекті. Себебі сумен жабдықтау желілер 15-40% дейін тозығы жеткен. Аталған ауылдар ауыз суды Астанадан тасуға мәжбүр. Ауыл тұрғындарының көлігінің арты толған баклашкалар, бөшкелер. Алдағы 6 жылда Қазақстанда су ресурсы айтарлықтай азаят деген болжам бар. Осыған қарамастан тіршілік нәрін пайдаланудың тиімділігі төмендет министрлік мамандары. Тозығы жеткен құбырлар мен ескірген желілерде суды үнемдеуге кедергі келтіреді. Ресми дерекке сүйенсек, бүгінде су шаруашылығы нысандарының 60% тозған. Жаңалау жұмыстары келер жылдан басталады деп сендірді сала министрі. Қабжат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Тастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Алдағы 3 жылдың ішінде елде 600-ге жуық медициналық мекеме салынады. Қазірдің өзінде 50-ден көп ғимараттың құрылысы аяқталған екен. Денсаулық сақтау саласында 1 жылдың ішінде атқарылған жұмыстарды бүгін ведомство басшысы Ажар Ғиният жіпке тізді. Сөзіне сенсек, соңғы жылдары онкология, трансплантология және кардиохирургия бағытында 20 мың науқас ноу-хау технологияның күшімен емделген. Биылдың өзінде ұлттық нейрохирургия орталығының мамандары радиохирургиялық әдіспен 200-ге жуық науқасқа ота жасапты. Өмір Серікбекұлы толығырақ тарқатады. Мәдиша Сағатова 33 жыл ойы зертхана маманы болып қызмет еткен. Соңғы 1 жыл Шығыс Қазақстандағы асаға ұлтты жұқпалы аурулар зертханасының менгерушісі болып жүр. Медицина саласына еңбегі сіңген маман бүгін медицина үздігі 2023 атанды. Айтуынша, соңғы жылдары аталған салада тың технологиялар мен жабдықтар көбейген. Онымен қоса білікті мамандар да жетіп артылады. Мамандарымыздың деңгейі қазіргі таңда өте жоғары. Себебі қазіргі кезде мүмкіншіліктер өте көп. Біздің мамандарымыз барлық мынау әлемдік беталды үлкен-үлкен ғылыми жаңағы институттардан білімдерін жетілдіріп, қазіргі таңда біздің осындай жоғары деңгейде еңбек етіп жатқан жайымыз бар. Дәрігерлер тапшылығы мәселесін шешу үшін биыл 6000 грант бөлінген екен. 16000-нан астам маман біліктілігін арттыру курсынан өткен. Сондай-ақ 7000 дәрігер мен 23000 орта санаттағы медицина маманы жоғарғы оқу орнын тәмамдап шығыпты. Қазақстанның бас дәрігері Ажар Ғиниаттың айтуынша, елде өмір сүру жасы ұлғайып, өлім-жітім 6%-ға төмендеген. Жалпы елдің бас дәрігері халықтың денсаулығы жақсарды деп ауыз толтырып айтып отыр. Былтырға қарағанда нәресте бала өлімі азайып 10%-ға төмендеді, ана өлімі 24%-ға төмендеді. Сонымен бірге барлық емханаларда бұрын біздің азаматтарымызға қол жетімсіз болған қызметтер, олар компьютерный томография, магнитно-резонансный томография, ПЭТ сияқты қызметтердің миллионнан астам қызметтің түрлері көрсетті. Биыл республика өңірлерінде 90 жаңа денсаулық сақтау нысаны салынды. Оның ішінде 59-ы ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде іске қосылған. Сонымен қатар 80 медициналық мекеме жөнделіп, 4 көпсалалы орталық аудандық аурухананы күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Оның үстіне 200-ден аса дәріхана елді мекендерде ашылыпты. Дәрігерлер амбулаторияларының да саны артып келеді. Қазіргі кезде шалғай тұратын ауылдарға медициналық көмекті қолжетімділігін арттыру үшін транспорттық медицина дамуда 150-дей жылжымалы кешенді медициналық емханалар жұмыс жасайды. Сонымен бірге биыл медициналық пойыз «Саламатты Қазақстан» жәрдем атты пойыздарда шағын станцияларда айналып халыққа амбулаториялық, диагностикалық, консультативтік типті мини-инвазивті хирургиялық көмектер көрсетілді. Қазақстанның ішінде бір реттік шприцтер шығарыла бастады. Сонымен қатар ультра дыбыстық диагностикалық жүйелер мен есту аппараттары да өзімізде өндіріледі. Елдегі ауруханаларға құны 60 миллиард теңге болатын 500-ге жуық медициналық техника сатып алынғанын да айта кету керек. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы,
Астана. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Отпен ойнап, күйіп қалмаңыз. Пиротехникаларды заңсыз сатқандар тексеріліп жатыр. Қазақстанда 5000-нан аса сарбаздың несиесі кейінге қалдырылды. Берешек сомасы қандай? Ауа райы әлекке салып, діттеген жеріне жет алмаған 5000-нан астан пойыз жолаушысы билеттерін қайтарды. Ауа райының қолайсыздығынан діттеген жеріне жет алмаған пойыз жолаушылары 5000-нан аса билетті қайтарды. Еске салайық, желтоқсанның 14-і мен 18-і аралығында Жамбыл облысындағы төтенше жағдайға байланысты 6 пойыз тоқтатылған еді. Бұл туралы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының өкілдері мәлімдеді. Осы күндердегі қолайсыз күн райына байланысты Шымкент, Тараз бен Шу, Отар темір жол учаскелерінде пойыз қозғалысына шектеу енгізілген. Нәтижесінде 30-ға жуық жолаушылар пойызы кесте кешігіпті. Жаңа жыл таяғанда көшелерде от шашуын жая ғылып ақша тауып қалғысы келетіндер көбейеді. Бүгін Алматыда полицейлер мен төтеншеліктер бірігіп, рұқсатсыз от шашу сатқандардың кәсібін тоқтатуға кірісті. Қаладағы базарлардың бірін қалдырмай тексерген құзырлы органдағылар бірнеше заңбұзушылықты да тапты. Ресми дерек бойынша мереке күндері шығатын өрттің 20%-на пиротехникалық бұйымдар себепкер екен. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады. Бүгінде бүкіл әлем тойлайтын мерекеге дейін әлі 10 күндей бар, бірақ қазірдің өзінде осындай жаңа жылдық тақырыптағы тауарларды сатып жатқандарда және оны сатып алып жатқандардың қарасы да көп. Сондықтан болар, қауіпсіздікті қорған құзырлы органдағылар бірлесіп, осындай отшашуларға үлкен рет ұйымдастырып жатыр. Қауіпсіздік мақсатындағы бұл іс-шара кеше ғана басталған екен, бірақ бүгінді санағанда небәрі 2 күн ішінде бірталай заңбұзушылық анықталыпты. Мысалы, тәртіп сақшылары түсте тексерген мына дүңгіршек біріншіден тиісті рұқсат қағазы болмағандықтан, екіншіден мерзім өткен от шашу сатқан үшін айыппұл арқалап қана қоймай жұмысы да тоқтады. Вы мне, пожалуйста, сертификаты все предоставьте. Ни одного документации на этот товар не вижу ваш. Тем более там имеется просроченный среди них. Среди вас, тем более, здесь еще просроченный товар имеется. Это все уже незаконно будет. Әсен заңға қайшы деген тәртіп сақшылары тауарды да дәркілет. Қызмет көлігіне сиғанша тиеп, дүкенді жауып, қайта ашып алмасын деп белгіде салып кетті. Үлкен базарларда да жағдай осы. Пиротехникалық бұйым сатқандардың ешқайсынан рұқсат қағазы табылмады. Оны енді толығымен жойып жүруге болмайды. Ол енді адамдар болған соң пиротехниканы олар қолданады. Ол бойынша біздер профилактикалық іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Соңғы жылдары пиротехниканың әсеріне болған өрттердің саны азаюда. Дерекке сүйенсек, жылда осы мерекеде орта есеппен 13 өрт оқиғасы тіркеледі. Соның шамамен 20%-ы пиротехникалық бұйымдарды дұрыс қолданбауынан болады екен. Ал өткен жаңа жылда от шашудан 13 адам әртүрлі дене жарақатымен ауруханаға түскен. Соңғы 5 жылда 47 азамат зардап шеккен. Өкініштісі, жарақат алғандардың дені кәмілетке толмаған балалар. Оразай Нұртайұлы, Жақсылық Тілепберген, Алматы, телеарнасы. Қазақстанның қарулы күштерінің қатарында әскери борышын өтеп жүрген 5000-нан аса сарбаздың несиесі кейінге қалдырылды. Ведомствоның мәліметінше, бұл берешектердің жалпы сомасы 1 миллиард 875 миллион теңгеге жеткен. Тағы 1,6 миллиардтық 5000-ға тарта өтініш банктер мен микрокредиттік ұйымдарда қаралып жатыр. Айта кетейік, бұған дейін қорғаныс министрлігі мен қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі арасында меморандум бекітілген еді. Сондай-ақ парламентте сарбаздарды әлеуметтік қолдау мақсатындағы заң жобасы қаралып жатыр. Кейінгі 5 жылда Алматы облысының өзінде қуаты 300 мегаваттан асатын 15 жаңартылған энергия көзі салыныпты. Ал бүгін аталған салада тер төгіп, күн түн демей қызмет қылып жүрген мамандар айрықша құрметке ие болды. Кәсіби мереке қарсаңында ұйымдастырылған салтанатты шарадан тілші бейнематериалы. Облыста энергетик күнін ерекше атап өтіп жатқан 13000-нан аса азамат бар. Оның ішінде аталған саланың өсіп өркендеуіне үлес қосқан 15 маман бүгін құрметті энергетик төсбелгісімен марапатталды. Тағы 19 адам еңбегі үшін еленіп, құрмет грамотасы, алғыс хат пен жауапты министрліктің сыйына ие болды. Энергетика қай кезде де көпшілік үшін ең негізгі қажеттілік саналады. Ауыл шаруашылығы болсын, ауыр және жеңіл өнеркәсіп болсын, бәріне энергия керек. Осы салалардың қарыштап дамуына титтей де болса, өз үлесін қосып жүрген әр әріптесіме алғыс айтып, бүгінгі мерекемен құттықтағым келеді. Күз бен қыс маусымы еңбегіміздің ел алдында сыналар сәті. Осы сәттен аман-есен өте берейік.
Алпа Алматы облысының жеке облыс, дербес облыс бөлуіне байланысты, және де Қонаев қаласының, Алатау қаласының салынуына байланысты, бүгінгі күнде Алматы облысында үлкен жобалар жасалынуда, ол жобалар кезек-кезегімен бүгінгі күнде жүзеге асатын болады. Жалпы энергетиктарды бүгінгі кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Күн мен су желден алынатын өңірдегі таза энергияның жалпы қуаты 304 мегаватқа жеткен. Былтырдың өзі 110 мегаваттық екі жел электр станциясы іске қосылған еді. Құны 65 миллиард теңгеге жеткен бұл нысаннан бөлек, биыл Райымбек ауданында шағын су электр станциясы да жұмысын бастаған. 2023 жылы біраз келісімшарттарға қол қойылып, мысалға келетін болсақ, екінші жылыту электростанциясы, үшінші жылыту электростанциясын газға ауыстыру және қуаттылығын арттыру бойынша жобаларға қол қойылды. Ол осы энергетика саласына үлкен серпін береді. Сонымен қатар бізде Алматы облысында жаңартылатын энергия көздеріне де қатты көңіл бөлінуде. Энергетика саласы инвестиция үшін қашаннан перспективалы саналады. Тақырып аясында тарқатып сөйлеген облыс әкімдігінің өкілдері алдағы 2 жылда қуаты 130 мегаватт болатын 18 жобаның іске асуы мүмкін дейді. Бұл мақсатта 937 миллиард теңге жұмсалмақ. Сәйкесінше жаңа ашылған нысандарда 800-ден аса жұмыс орны пайда болады. Технология дамып, энергия тұтыну деңгейі жыл санап артқан сайын мамандардың маңызы да еселеніп келеді. Қоғам тіршілігінің өзегі саналатын сала өкілдеріне көрсетілген бүгінгі құрмет те соның көрінісіндей. Мадина Оқас, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы. Бүгін UFC файтер Шавкат Рахмонов Алматыға оралды. Спортшына жарқын жеңісімен құттықтауға келген жанкүйерде есеп жоқ. Жерлесіміздің жеңісіне ортақтасқан дүйім жұрт рухты ән шырқап, оның жаһандық жарыстарда жарқырай беруін тіледі. Айта кетейік, Шавкат Рахмонов UFC-дің 296-шы турнирінде өнер көрсетіп, америкалық Стивен Томпсоннан басым түскен еді. Үш раундқа жоспарланған жекпе-жекте отандасымыз қылғындыру әдісімен уақытынан бұрын жеңіске жетті. Осылайша Рахмонов кәсіби мансабындағы 18-ші қарсыласын дізе бүктірді. Спортшы үшін бұл ең ірі промоушендегі 6-шы жекпе-жек. Біз дайындық үшін 2 ай бұрын бардық. Шавкат ол залда осы уақытқа дейін 5-6 рет шыныққан еді. Бәр кесте бойынша жоспарлағанымыздай өтті. Аяғын жарақаттап алғаны оған мүлде кедергі болмады. Шавкаттың мықтылығын қарсыласы да бірден сезді. Бүгін Алматыда қаладағы бас шыршаның шамы жағылды. Салтанатты рәсім жылдағы дәстүрге сай биылда Абай алаңында өтіп жатыр. Қала тұрғындары мен қонақтары қазір сол жерде көңіл көтеріп концерттік бағдарлама тамашалап жүр. Әріптесім Ұлағат арғында сонда бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын тұр. Ұлағат, жаңа жылды мерекелеуді бастап жібергенге ұқсайсыздар, көңіл күй қалай? Әріптестер, мегаполис жаңа жылға дайындықты бастап кетті. Дәл қазір біз Абай алаңы, яғни Республика сарайының алдында тұрмыз. Қаладағы бас шыршаның шамы жағылды. Қазір мұнда шамамен 3000-дай адам бар. Шаһар халқы, әсіресе балалар, шырша шамының жағылғанын көріп көзайым болды. Биылғы бас шыршаның биіктігі 20 метр. Оны безендіру үшін ірілі ұсақты шамдар мен 2000-нан астам ойыншық қолданылған. Шырша айналасына жасақталған жасанды мұз айдыны тегін. Қыс мезгілі бойына жұмыс істейді. Демалып, керемет көңіл көтеруге мүмкіндік бар. Осындай және де толығырақ білу үшін қазір біз Алматы қаласы мәдениет басқармасының басшысы Ғани Майлыбайды шақырғымыз келеді. Ғани мырза, қайырлы кеш. Жалпы Алматыда 8 ауданда жаңа жылды тойлау қалай жүргізіледі? Өздеріңіз білесіздер, бүгін бұл бастап отырмыз. Осы Абай алаңында басталып отыр. Қаламыздың бас шыршасын жақтық. Бүгінгі бұл мерекелік жаңа жылдық фестивальдің бастамасы. Өздеріңіз білесіздер, 2 жыл қатарынан біз бұл дүниені қолға алып отырмыз. Яғни жаңа жылдық кеш бұл тек қана бір күндік концертпен ғана өтіп кетпеу керек. Немесе жаңағы концерттің айналасында ғана өтіп кетпеу керек. Негізгі ұстаным бұл жердегі біздің Алматы қаласының барлық аудандарын қамту. Шалғай аудандарынан бастап, орталық аудандарда да бірдей мерекелік мәдени құндылықтарды жаңағы концерттердің барлығын ұйымдастыру ойымызда бар. Тек қана мынау ертең осы алаңда
арғырай бұл кеш жалғасын табады 31-не дейін, 90 айының. Сонымен қоса Абай алаңында ертеңнен бастап осындай мерекелік концерттер, флешмобтар, көрмелер, тағы басқа отбасылық ойындар ұйымдастырылатын болады. Және де арнайы кестеге сәйкес барлық ауданда бекітілген бағдарламалар бойынша мерекелік кештер ұйымдастырылады. Оның ішінде айыз аталар шеруі, сонымен қоса жаңа жылдық бас концертіміз 31-ші желтоқсан күні кешкі сағат 8-де Астана алаңында, КБТУ алаңы дейді көбісі, сол алаңда ұйымдастыратын боламыз. Рахмет ақпаратыңызға. Жаңа жыл құтты болсын. Құтты болсын сізге де. Шырша шамы жағылғаннан кейін қала тұрғындары мен қонақтарына концерттік бағдарлама ұсынылды. Сахнада елімізге танымал эстрада жұлдыздары ән шырқап, көпшілікке мерекелік көңіл күй сыйлады. Қалада бүгін ауа райы керемет болып тұр. Дәл осындай мерекелік іс-шара қаланың 8 ауданында бірдей өтіп жатыр. Сондай-ақ Астана алаңы, Алматы арена мен халық арена алаңдары, тұңғыш президент саябағы да осындай жарық шамдар мен ойыншықтармен безендірілген. Айта кетейік, 31 желтоқсан күні Астана алаңында ауқымды жаңа жылдық концерт ұйымдастырылады. Сағат тура 12:00-де от шашу жоспарланған. Құрметті көрермен әріптестер, сіздерді де келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Ұлағат арасымен де қала халқының көңіл күйі керемет екен. Мерекелік атмосфераны жеткізгенің үшін рахмет. Құрметті көрермен, бізбен Абай алаңынан тікелей байланысқа қосылған әріптесім Ұлағат Арғын болды. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм, өздеріңізбен қоштасамыз. Алматы арнасы қосулы болсын.